Тікелей эфирде информ бюро. Алматы облысында жетім баланың көрген азабы желі қолданушыларының жағасын ұстатып арты даумен жалғасты. Видео әлеуметтік желіге жарияланғаннан кейін ғана әкімдіктегілер мен полицейлер тексеруге кірісіп, балаларды жедел түрде бейімдеу орталығына жеткізген. Әріптесім Самал Қабышева асыранды балаларға күн көрсетпей келеді деген азаматтардың өздерімен жолығып қайтқан еді. 9 жастағы қаршадай баланы 17 жастағы бозбала жолқылап итеріп қолына бірнеше кірпіш ұстатқан дәл осы жазба қатты талқыланды. Оқиға Сарқан қаласында болған. Жас өспірімді бұлай қинаған, асырап алған ата-анасының туған ұлы болып шықты. Әлеуметтік желіде жетім баланы қорлады деген видеоның оқиғасы дәл осы жерде болған. Ал көршісі мына қоршаудың ар жағынан болған жайтты ұялы телефонына түсіріп тұрған. Жетім делінген балалардың анасы негізінде тірі екен. Әкімдіктің сөзінше ол ішімдікке салынып кеткен. Ал үш кішкентай бала соңғы үш жылдан бері өздеріне бейтаныс әйелдің мына үйінде тұрып жатыр екен. 3 бірдей баланы қамқорлығын алған 35 жастағы Анастасия Чернок. Видеода кішкентай баланы ұрған оның тұңғышылы Роман. Я их заставил немного заняться спортом, чтобы они не дрались. Ол бала өте бұзық. Кішкентай інісін ұра береді. Інісіне қолын көтермес үшін кірпіш ұстатып спортпен шұғылдансын дедім. Мать алкоголичка, она их бросила. Бұл балалардың анасы ішімдікке салынып кеткен 2019 жыл алғашында балаларымен бірге менің үйімде тұрды. Кейін балаларын тастап кетіп қалды. Бірақ ол әйелді ата-аналық құқығынан айырған жоқ. Баққаным үшін мемлекеттен бір тиын да ақша алмаймын. Наказание дейді, бұндай наказание болсын, енді бір сағатта наказание бітеу керек қой. Бұл енді 9-дан бастап сағат кеш 4-ке шейін болған нәрсе. Ал әкімдік расымен әйелге балаларды қамқорлығына алған үшін мемлекеттен ақша төленбейтінін растады. Бір баланы асырап алғанға бір реттік 75 МРП 162.750 теңге, ал егер қамқорлыққа алатын болса, ай сайын 10 МРП 29.170 теңге төленетін болады. Әкімдіктегілер болған жайтты желден көргенін кейін ғана кеше түнделетіп тексеруге келген. Сөйтіп кәмелеттік жасқа толмаған 3 баланы Талдықорғандағы бейімдеу орталығына жеткізіпті. Енді олар алдағы 3 айда осы жерде болады және тағдырын сот шешеді. Қазір полицейлер балалардың бойында дене жарақаттары бар ма, соны тексеріп жатыр. Еліміз бойынша ата-анасының қамқорлығынсыз қалған немесе жетім 23 мыңнан аса бала бар екен. Оның 19 мыңнан астамы отбасыларда тәрбиеленіп жатыр. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.